бас неге қышиды бастың қышуы жағымсыз сезім бұл жағымсыз сезімнен арылу үшін оның пайда болу себебін анықтау маңызды ендеше бас не үшін қышуы мүмкін біріншіден қайызғақ қайызғақ жиі басты қышытады қайызғақ әдетте себариялық дерматит ауруының себебі болады қайызғақ құрғақ аралас және майлы болуы мүмкін ем оның түріне қарай таңдалады тері құрғақтығы егер басты ыстық сумен жиі жуса фенді жиі қолданса климат ауыстырса және тағы басқа жағдайларда бас терісі құрғап кетеді қышығаннан бөлек адам басын жуып болғаннан кейін терісі тартылып тұрғандай сезімде болуы мүмкін бұл жағдайда бас терісін арнайы құралдармен қосымша алғалдандыру ұсынылады аллергия аллергияда басты қышытады әдетте шаш бояуына немесе басқа да шаш күтіміне арналған құралдарға аллергиялық реакция туындауы мүмкін егер аллергияға бейін болсаңыз әркез құралдардың құрамын мұқият оқу керексіз тері аурулары саңырауқұлақ және бактериялық инфекциялар бас қышуына келуі мүмкін жаралар жырықтар және басқа да зақымдар микроағзалардың кіруіне мүмкіндік береді механикалық зақым шашты фенмен дұрыс кептірмегенде мысалы ыстығауа бас терісіне бағытталса бас терісі зақымдалуы мүмкін сондықтан арнайы қорғаныш құралдарын пайдалану және феннің ыстық емес режимін пайдалану ұсынылады бас терісін бас киімде зақымдауы мүмкін мысалы тар бас киім кию күйзеліс жүйке жүйесіне артық күш түсу тері қышуына әкелуі мүмкін бас қышуы себебі күйзеліс екенін білдіретін бір белгі ол да ол бір уақытта пайда болып жоғалады бұл белгілерді өздігінен емделу ұсынылмайды бас қышуы мазаласа трихолог маман көмегіне жүгінген жөн